Assalamu alaikum. Xabar arnasında jañalıktar studiyada Aybek Qosan. Qazir köretindiriñiz. Abay künün Qazaqstan gana emes, älem toylap jatır. Aqınğa Oñtüstük Amerikada eskertkiş koyğan kim? Eldegi qant zavodtarının jağdayı müşkül. Residen zañsız arzan kumşeker kirgizip jatkan kimder? Qızılordada salınıp jatkan mektep 42-ke deyin bitpeytin türü bar. Kim jawapta? Balalar qayda oqıydı? Etnosaralık qarım-qatnasta qırağılıq tanıtu kerek. Sondayaq eldegi türlü dini birleştiklerden kizmetin ayrıqşa baqlauda ustau mağızdı. Bugün Prezident Akbarat jene Qoğamdıq Damu Ministri Darxan Qıdıralıni qabıldap osını jüktedi. Ministr memleket başsına atkarıp jatkan jımısı turalı bayandadı. Aytuınışa ведомство otandıq teleserialdar öndürsü kölemin ulğaytıp, şetelge taratuğa küş salıp jatır. Bugün memleket başsının qabıldauında bolıp, Akbarat, Qoğamdıq Damu jene salağa qatısta atkarılıp jatkan jımıslar jönünde bayandadım, mälimet berdim. Sonun içinde qabıldanıp jatkan zañdar, jalpı akbarat salasındağı jañalıktar, kreativti industriyaga qatıstı jañalıktar jäne aldağı jospalarımız jönünde bayandadım. Memleket başçısı salanın damuu üşin naqta tapsırmalar berdi. Екібастұз қаласында балаларға арналған шығармашылық орталық салынады. Бұл қала жұртшылығының мемлекет басшысымен кездесуде айтқан бұйымтайы болатын. Көп балалы ана Аяна Смағұлова президентке қала тұрғындарының тілегін жеткізді. Екібастұздық балалар шығармашылық және интеллектуалдық қабілетін дамытуға арналған бір әлеуметтік нысанға зәру болатын. Қасым Жомарт Тоқаев халықтардың бұйымтайын ести сала шығармашылық орталықты салуға тапсырма берді. Нысанның құрылысы демеушілер есебінен қаржыландырылады, ал оның жүзеге асыруын қадағалауды президент облыс әкімдігіне тапсырды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Абай күніне орай Twitter парақшасында құттықтау жариялады. Баршаңызды Абай күнімен құттықтаймын. Хәкім Абай ұлт руханиятын дамытуға өлшеусіз үлес қосқан кемеңгер. Ұлағатты ұрпақ тәрбиелеу ісінде Абай өсиетінің маңызы зор. Адал азамат ұғымы ұлы ақынның толық адам тұжырымынан бастау алады. Біз Абай мұрасын насихаттауды жалғастыра береміз деп жазды мемлекет басшысы. Абай күні 2020 жылы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы қарсаңында үкімет қаулысымен мерекелік күнтізбеге енгізілді, бірақ ресми демалыс күні болып саналмайды. Елімізде 99 мектеп Абай атында, сондай-ақ бір облыс, бір қала, үш кент, 6 ауылдық округ пен 19 ауылға 1441 көше, 12 даңғыл, бір алаң мен бір ықшам ауданға ақынның есімі берілген. Қазақстанда Абай Құнанбаевтың құрметіне 30 ескерткіш пен бюст қойылған. Сонымен қатар ескерткіштер Берлин, Бішкек, Будапешт, Каир, Женева, Мәскеу, Пекин, Париж, Рен, Суарева, Стамбул, Сеул, Ташкент, Тбилиси, Тегеран, Харьков қалаларында да бар. Абай күні мерекесі ел аумағынан тысқары шетелдерде де атап өтілуде. Оңтүстік Америкада Абайға ескерткіш қойылды. Қазақтың ұлы ақынының бюсті Бразилияның мәдени астанасы Леблон ауданындағы орталық саябақта орнатылған. Тағзым ету шарасы Германияда да өтті. Берлиндегі Қазақстан елшілігінің жанында орналасқан мемориалдық кешен екі ел достығының нышаны ретінде 2 жыл бұрын ашылған болатын. Өзбекстанда да ақын ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Ташкент педагогикалық университетіндегі Абайдың музей экспозициясы жаңа кітаптармен толықты. Ал Мәскеуде қазақ дипломаттары Абай ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Ұлы Абайға Семейдегі медреседе дәріс берген ұстазы Риза ад-Дин ибн Уәлидтің қабірі табылды. Бұл жаңалықты Абай күніне орай ұйымдастырылған дөңгелек үстелде жергілікті тарихшылар жеткізді. Толығырақ тілші сюжетінен көрейік. Ақын 1855-1859 жылдары оқыған медреседе ұстаздық қылған Риза ад-Дин ибн Уәлидтің қабірін Семейдегі ескі қорымнан тапқан жас тарихшы Мадияр Насыров. Қабірге қойылған тас 147 жыл өтсе де құламай сақталған екен. Бұл тасты біз биыл 2023 жылдың 6 шілдесінде таптық. Үлкен үлес қосқан жергілікті діндар Рамиль Рахимбаев болды. Сол Рамиль Рахимбаев Сағынайұлы екеуміз бұл зиратты 2 ай көлемінде зерттеп тастарын оқыдық. Арапша жазылып тұр. 1876 жылы жерленген Риза ад-Дин ибн Уәлид 4-ші мешіттің имамы. 4-ші мешіт деген міне осы қазіргі ағаш мешіттің орны. Жергілікті зиялы қауым өкілдерінің пайымынша, бұл абайтануға қосылған тың жаңалық. Өйткені халық бұған дейін Ахмет пен Ризаны бір адам деп ойлап келген. Ахмет Риза деген екі адам екендігін бұлар дәлелдеп отыр.
2 адам. Біреуі Ризаддин, имам, үлкен ғұлама, осы семейде болған, медресен ұстаған, молда болған, сонда адам бүкіл елге мәшһүр болған кісі. Содан оны тәрбие алған, ол да үлкен дәрежеге жеткен жаңағы Ахмет Уәли. Сонда байқаса халық келіп, екеуі де медреседе сабақ берген. Мадияр Насыровтың айтуынша, Ахмет Уәли де Абай да Ризаддиннің шәкірттері. Ол 1847-1876 жылдары жергілікті жұрт ағаш мешіт атайтын мешітте имам әрі мүдәріс, яғни ұстаз болып қызмет еткен. Айдын Жүнісхановтың хабарлауынша туған жылы шамамен 1811-12 жылдар екен. Енді бұл кісінің өміріне қатысты архивтік құжаттар немесе естеліктер әлі кездескен жоқ. Бірақ балалар болған, бүгінгі таңда ұрпақтары бар ма екен, бүгінгі күнге жетті ме екен оны әлі анықтаған жоқпыз. Дегенмен бұл кісінің қала тарихындағы орны зор. Алдағы күндерде біз ол жерді ақылдаса келе бәлкім бір арнайы орын ретінде жасауды жоспарлап отырмыз. Қанша дегенмен де үлкен біздің еліміздің тұлғасы болыпты. Өскен Абай Хакімді тәрбиелеген ұстаздарының бірі ретінде құрмет көрсетуіміз керек. Айта кетейік, Абай күні биыл жаңадан құрылған Абай облысында екінші мәрте кең көлемді атап өтілуде. Кеше Жидебайда республикалық Абай оқулары байқауы мәреге жетті. Биыл 24-ші мәрте ұйымдастырылған сайысқа еліміздің 16 өңірінен 130-дан астам оқушы қатысты. Ал бүгін семей жұртшылығы хакім ескерткішіне гүл шоқтарын қойып тағзым жасады. Абай облысынан Азамат Қасымберік Жобалайұлы, хабар. Абай күніне орай ауқымды шараларға хабар барысында тағы тоқталамыз. Қазір өзге де ақпараттарға ойыссақ. Ақтөбе облысында құрылысы басталған Бұқара-Орал магистральды газ құбырының 3-ші желісі келер жылдың күзінде іске қосылады. Бұл туралы бүгін өңірге жұмыс сапарымен барған үкімет басшысы Әлихан Смайылов мәлім етті. Жалпы құны 43,4 миллиард теңге болатын жоба өңір үшін аса маңызды. Жаңа жоба Ақтөбе мен оған іргелес жатқан елді мекендердің одан әрі дамуын қамтамасыз етіп, өнеркәсіп нысандарын қажетінше көгілдір отынмен жабдықтауға септігін тигізеді. Магистральды құбырдан тартылып жатқан 3-ші желінің ұзындығы 165 шақырым және сағатына 526 мың текше метр газ өткізуге қауқарлы. Жылына қуаттылығы 2,4 миллиард текше метр газ қосымша өңірдің экономикасына Ақтөбеге соның маңайындағы ірі жобаларға берілетін болады. Сондықтан біз бұл жобаны іске асырмыз керек. Біз бұны уақытында келесі жылдың күзіне дейін аяқтауымыз қажет. Қазақстан Қытаймен шекарадағы Қорғас өзенінде салынып жатқан Шұқыр Бұлақ бөгетіндегі өзіне тиесілі жұмыстарды 20 тамызда аяқтайды. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрі Сырым Шарымхановтың еліміздің оңтүстік шығыс өңіріне сапар кезінде белгілі болды. Толығырақ тілші материалында. Шұқырбұлақ бөгеті еліміздегі ерекше гидротехникалық нысанның бірі. Қорғас Жетісу өңіріндегі ірі өзендердің қатарына жатады. Құрылыс Қазақстан-Қытай шекарасының бейтарап жолағында жүріп жатыр. Жоғарғы ағысынан мұздықты көлдерге дейін шекара нысандары орналасқан. Төменгі жағында Достық гидроқұрылғысы Қытайдың су электр станциясы мен еркін экономикалық аймақтың инфрақұрылымдары бар. Қорғастың қазақстандық жағында Алмалы мен Басқыншы ауылдары жайғасқан. Тау өзенінде сел жүру қаупі қашанда жоғары. Мұнда 50-ге жуық мұзды көл бар. Оның 4-теуі саналады. Сондықтан былтыр Қазақстан мен Қытай арасындағы келісімге сәйкес Қорғаста селден қорғайтын платина құрылысы басталған. Құрылыс жүргізіп жатқан компанияның айтуы бойынша жұмыс әлі бар, объем бар, оның бәрін істеу керек. Оған енді мен тапсырма бердім. Көбірек күш, резерв, барлық күш-жігерді жинап, осы жерде барлық жұмыстарымызды уақытында бітіруге тырысуымыз керек. Бөгет халықаралық шекаралық ынтымақтастық орталығының жоғарғы жағындағы шатқалды тұтас бекітуі тиіс. Ұзындығы 500, биіктігі 51 метр болады. Ол 10 миллион текше метрге дейінгі селді тосуға қауқарлы. Жобаның құны 27 миллиард теңге. Барлық шығындар мен жұмысты екі мемлекет теңдей бөліп істейді. Жобаның қазақстандық бөлігі сәуірде аяқталуы тиіс еді. Мердігерлер енді 20 тамыздан кешіктірмей бітіреміз деп отыр. Неге десеңіз, соңғы қалған жұмыстарымыз бұл 833 куб бетон жұмыстары. Ал күніне болар 200-250 куб салыну керек. Кейбір күндері бетон жұмыстар аздау салып жатыр. 50-70%-ға дейін. Сондықтан осы жұмыстарды толығымен барлық осы сымен зауыттармен, осы шебін алып келетін зауыттармен толығымен оларды келісімшарт бойынша
осы мерзімге сәйкес, кестеге сәйкес толығымен орындауға тапсырма берілді. 2010 және 2015 жылы Қорғас бассейнінде сел жүріп, әжептәуір шығын әкелген. Сондықтан Шұқырбұлақ платинасының тезірек салынуына Қытай тарапы да мүдделі. Болжам бойынша қалған жұмыс 2024 жылдың 42 айында толық аяқталады. Ұлан Нарынбек, Григорий Беденко, хабар, Жетісу облысынан. Павлодар облысы полиция департаментінің бұрынғы бастығы Нұрлан Мәсімов 10 жылға сотталды. Бүгін Павлодардың аудан аралық сотында өңірдің экс-бас полицейіне қатысты осындай үкім шығарылды. Бұған дейін прокурор Мәсімовті 13 жылға бас бостандығынан айыру жазасын сұраған болатын. Ол аса ірі көлемде пара алып, ақша жымқырды деп күдіктелген. Ал іздеу салынғаннан кейін шекараны заңсыз кесіп өтпек болған. Сот Нұрлан Мәсімовтен бөлек оның орынбасары Дамир Сиразидинов пен кәсіпкер Евгений Евковичті 8 және 7 жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды. Енді өзгеде жаңалықтар. Парламент сенатының депутаттары Серік Шайдаров пен Советбек Медебаев Ұлытау облысына барды. Өңірдегі аудан ауылдарды аралап тұрғындармен кездесті. Облыстың әлеуметтік экономикалық даму үрдісі және Жезқазған жылу электр орталығының қысқа маусымға әзірлігімен танысты. Сенаторлардың сапары жайлы өңірдегі тілшіміз айтып берсін. Жезқазған жылу электр орталығының негізгі жабдықтары 60%-ға тозған. Өткен маусымда бірнеше рет апаттық жағдай болды. Жеке компанияның басқаруындағы нысан жылыту маусымына әзірлікті көктем шыға бастаған еді. Бірақ әлі күнге дайындық толық аяқталған жоқ. Тестқа бардық. Бұны жағдайы жоспарлы түрде жүріп жатыр, бірақ жағдай мәз емес. Қазандықтардың ремонты жүріп жатыр, бірақ қаражат жетіспейді дейді, жұмыскерлер жетіспейді дейді. Кішкене графиктен қалу байқалып отыр. Қазандықтың өзі қысқа мысалы 6 қазандықпен кіреміз деп отыр, өте аз. Резервте қазандық жоқ, сондықтан бұл мәселені біз әлі үкімет деңгейінде көтереміз деп солай шештік. Сенаторлар Жезқазған тұрғындарының жеке мәселелерін де тыңдады. Облыс орталығындағы экология, тұрмыстық қалдықтарды шығару, ауыз су сапасының төмендігіне қатысты түйткілдерді назар қаламыз деп уәде берді. Біз осынау Ұлытау облысына сайланғаннан кейін халықтың жағдайын біліп, қандай проблемалар бар, шешіліп жатқан күрделі мәселелер жөнінде өзіміздің қолымыздан келгенде мемлекеттік деңгейде шешу жолдарын қарастырамыз. Жергілікті өзін өзі басқару институттарын жетілдіріп, халықты мемлекеттік басқаруға белсенді тарту қажет. Сенаторлар осылай дейді. Ол үшін жоғары палата жанында арнайы кеңес жұмыс істейді. Әр азамат жаңа заңнамалар мен кодекстерге қатысты ұсыныстарын мәслихат арқылы сол кеңеске жолдай алады. Сенат депутаттарының өңірге сапары Ұлытау және Жаңаарқа аудандарында жалғасады. Елдос Кәкенов, Нұрболат Дүкбаев, Көшақерес Ерікбаева, хабар, Ұлытау облысы. Елдегі қант зауыттарының жағдайы мүшкіл. Ресейден заңсыз кіргізілетін құмшекердің кесірінен отандық тәтті түбір өсірушілер өнімдерін өткізе алмай отыр. Қазірдің өзінде 100 мың тоннаға жуық қант қоймада үйіліп тұр. Отандық өндірушілер Ресейден бақылаусыз кіретін қантқа шектеу қоюды сұрайды. Тақырыпты әріптесім Дана Алиева зерттеп көрді. Қаншыры биыл да жалғасын тапты. Бұл жолы тапшылық емес. Қоймада артылып қалған өнім зауыттарда әбден әбігерге салды. Елдегі 4 қант өндірушінің де жағдайы ұқсас. Өнім көп, қоймада орын жоқ. Саудаға Ресейден арзан қанты кедергі. Ресейлік қанттың зауыттан келгендегі бағасы 330, ал біздің қанттың бағасы 440 теңге. Қатардағы сатып алушының қай тауарды таңдайтыны айдан анық. Өкіншісі сөрелерді қанратып жатқан көршінікі болса, толтырып тұрған біздің қант. Елдегі қант зауыттары өнімдерін 440 теңгенің орнына 390-ға ұсынса да тұтынушылар сатып алуға құлықсыз. Себебі Ресейден контрабандалық жолмен келетін қанттың бағасы әлдеқайда төмен. Оларда өндіріс қарқыны да күшті, жылына 5 миллион тоннадан астам қант өндіреді. Ресей біздің нарықты демпинг жасап отыр. Егер осылай жалғаса берсе, импорттық қантқа тәуелді болып, зауыттарымыздан айырыламыз. Сұр нарықты жабу үшін автомобильмен кіргізуге шектеу қойса екен дейміз. Қазақстандықтар жылына шамамен 500 мың тонна қант тұтынады. Отандық өндірушілер ішкі нарықтың жартысын ғана қамтиды. Ал қант қызылшасынан алатын өнім қажеттіліктің 10%-ын да жаппайды. Сондықтан қантты шетелден автомобильмен кіргізуге шектеу қоя алмаймыз дейді жауапты министрлік. Алайда қажетті шараның барлығы қабылданған. Қант зауыттарын жаңағы модернизациялауға, оны жаңартуға мемлекет тарапынан оларға 0,1% көлемде осы зауыттарға 18 миллиард теңге көлемінде көмек көрсетілген. Сонымен қатар қосымша құн салығы көлемінде де тарапынан да оларға үлкен жеңілдіктер қарастырылып отыр.
Şetelden kant kurağın akeletin barış salığında alıp tastap oturmuz. 1-ші сәуірден 30-шы маусымға дейін темір жол арқылы 59 мың тонна қант жеткізілген. Ал автокөлік арқылы өткен шекердің көлемі 6 мың тоннадан асады. Бірақ бұл ресми дерек қана. Шын мәнінде жеткізілген қанттың көлемі әлде қайда көп дейді өндірушілер. Большому сожалению, у нас даже не все пограничные посты оснащены. Біздің шекарадағы өткізу бекеттерінің көбінде таразы жоқ. Құжаттарында 20 тонна деп көрсетіп, 30 тоннаға кіргізсе де, оны ешкім анықтап жатқан жоқ. Қырғызстанға апарамыз деп елімізге түсіреді. Қалыптасқан жағдайға қатысты сауда және интеграция министрлігіне сұрау салдық. Салаған жан-жақты қолдау көрсету мақсатында төменгі көтерме бағаны енгізу жұмыстары қарастырылып жатыр. Отандық зауыттардың ұсыныстар бойынша қанттың ең төменгі көтерме бағасы 460 теңге құрайды. Қазіргі уақытта өтінімдер қараластыруда. Биыл елімізде 400 мың тонна қант өндірілуі тиіс. Болжам бойынша қант қызылшасының көлемі шамамен 20 мың тонна артады. Оған алқаптардың кеңеюі себеп. Қазір ол 19 мың гектарға жеткен. Алайда мұның өзі отандық өндірушілердің көңілін көншітпейді. Себебі қоймадағы тәттілерді сатпайынша қант қызылшасын алуға жағдайлар жетпейді. Даналиева, Диас Ковланбаев, Мухаммед Али Тілдабаев, хабар. Елордада пилоттық жоба ретінде бала дүниеге келгеннен ақ жеке сәйкестендіру нөмірі беріле бастады. Келесі жылы бүкіл Қазақстан бойынша жаңашылдық енгізіледі. Қазір сарапшылар тұрғын үйге кезекке қоюды жаңартып жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл жүйе қызметтерді алу процесін жеңілдетуге және бюджет қаржысын үнемдеуге сеп. Әлемде коронавирустың жаңа түрі Эрис немесе EG5 тарала бастады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, қазір вирус 45 елде анықталған. Жаңа штамды жұқтырғандар негізінен Ұлыбритания, Қытай, ақш тұрғындары. Мамандар алаңдауға негіз жоқ дейді, себебі COVID-19 сияқты жаппай таралмайды деген болжам бар. Эрис жұқтырғандардың мұрнынан су ағып, басы ауырып, шаршап, тамақ ауырады екен. Елімізде індет жұқтырғандар тіркелген жоқ. Появился новый вид омикрона. Омикронның жаңа нұсқасы шықты. Эрис EG5 деп аталады. Басқа омикроннан ерекшеліктер жоқ. Мониторинг жүргізілуде. Жаңа нұсқасы созылмалы ауруы бар адамдарға және қарттарда ауыр түрде өтуі мүмкін. Біздің елімізде Эрис тіркелген жоқ. 100%-ында омикронның басқа нұсқалары таралуда. Эрис вирусы жоқ болғанмен елімізде қызылша ауруын жұқтыру дерегі өсіп, 3000-нан астам жағдай тіркелді. Қызылшамен ауырғандардың басым бөлігі дертке қарсы вакцина алмаған балалар. Жалпы саны 1000-нан асады, ал екпе жасына жетпегендерге қажетті шаралар қабылданған. Дәрігерлер балаларды инфекциялық аурудан қорғаудың жалғыз жолы вакцинациялау екенін ескертеді. Қызылорда қаласындағы 600 орындық мектептің құрылысы 4 жылдан бері аяқталмаған жоқ. Іргетасы қаланған сәтте мердігер 18 айда пайдалануға береміз деп уәде еткен. Алайда мемлекеттен бөлінген 1 миллиард 200 миллион теңге қаржы жетпей, нысан құрылысы бірнеше рет тоқтап қайта жанданды. Ал осыдан 7 жыл бұрын ашылған Бәйтерек ықшам ауданының тұрғындары болса, жаңа оқу ошағының салынуын сарыла күтіп жүр. Көңілі алаң жұрттың мәселесін осы өңірдегі әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтсын. Бәйтерек ықшам ауданындағы мектептің іргетасы 2020 жылдың тамыз айында қаланған. Содан бері құрылысы бірнеше рет тоқтап қайта жанданды. Әр жаңа оқу жылында ашамыз деп уәде берген шенділердің құр сөзіне сенуден қалдық дейді тұрғындар. Биыл да баламыздың құжаттарын бұл мектепке қабылдаған жоқ, білім күні жақындап қалды. Тағы да алыстағы мектептерге сенделеміз бе деп алаңдайды ата-аналар. Қысты күні қатынау өте қиын. Кеш батып кетеді, тас қараңға жабай иттер жүреді, шакал жүреді. Сол себепті на мектептің құрылысын тезірек аяқтап, осы балаларымыз қатынап осы мектепке. Аналар балалар үшін алаңдамай отырса деген ниетпен сіздерді шақыртқан болатынбыз. 600 орынды білім ұясының 90%-дан астам құрылысы аяқталды дейді мердігер мекеменің өкілі. Ішкі әрлеу және жиһаздарын орнату жұмыстары жүріп жатыр екен. Мектеп ауласын абаттандыруға да кіріскен. Сентябрьде тапсырсақ па деген ойымыз бар. Енді одан кешігіп қалуымыз мүмкін. Мүмкін одан ерте тапсырып қалуымыз мүмкін. Нақты қай кезде бітетінін оны пока білмедім. Бірақ енді барынша күш салып отырық бітіруге. Білім алу үшін бірнеше қоғамдық көлікке мініп, қаланың әр бұрышындағы мектепке қатынап оқитын бәйтеректік балалар бұл білім ошағын 7 жылдан бері күтіп келеді. Ал мамандар нысан құрылысын білім күнінен бір күн бұрын аяқтауға уәде беріп отыр. 21 жылы жаңа бюджеттік сыныптың өзгеріс енгізуіне байланысты, тапсырыс берушілердің ауысуына байланысты 9 ай мектеп құрылыс жұмыстары жүрмей қалған. 21-дің 42 айынан бастап құрылыс жалғасқан. Биылғы жылы 55 миллион 500 мың теңге
аяктоого каршы бөлүнүп 23 жылдын осы тамыз айынын 31-ине дейин курулушу толук аяктылатын болот. Айта кетейік, қазір Қызылорда облысында 10 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Оның 8-і жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Нұрлан Жақпеков, Ахан Алиев, Қызылорда облысы, хабар. Жамбыл облысының мұрағат қызметкерлері 6 жыл бұрын апатты деп танылған ғимаратта жұмыс істеуге мәжбүр. 70 жыл бұрын салынған ескі ғимараттың өзінде орын тапшы болғандықтан мамандар қоймаларда отырады. 40 мыңдан ақ құжатқа арналған архив толып, тарихи деректер дәлізде сақтаулы. Бұл мәселе 10 жылдан бері айтылып келеді. Жаңа ғимарат салу үшін 2014 жылы жобалық сметалық құжат жасалды, бірақ уақытылы қаржы бөлінбей, құжат жарамсыз болып қалған. Биыл қазынадан 337 миллион теңге бөлініп, мәселе шешімін тапты. Қазір аудан орталығында 200 мың құжатты сақтауға арналған мұрағаттың құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Бұл енді заманауи бүткіл Жамбыл облысы да Қазақстанда да бұндай ғимарат жоқ деп ойлаймыз. Ашылатын ғимарат. Ерекшелігі үлкен, біріншіден көлем үлкен. Ішінде заманауи лифті бар. Одан кейін стеллаждарын өздерінің аяқтарында жаңағындай передвижной дейміз ғой, дөңгелектермен болады. Абай күніне орай Астанада депутаттар мен зиялы қауым өкілдері ақынның ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Ал хакім Абай шай ішкен самаурын ұлттық музейге тапсырылды. Ақын семейге ат басын тіреген сайын жергілікті кәсіпкер Бекбай Байысовтың үйіне тоқтаған. Шәкәрімде бірнеше мәрте бұл үйде болған. Ертістің жағасында орналасқан ғимарат кейін көпір салынғанда сүрілген. Сол кезде жергілікті коллекционер Айтқали Қыстаубаев үй ауласынан самаурын тауып алыпты. Құнды жәдігерді реставрациядан өткізіп, 30 жыл бойы сақтаған. Музей баспасөз қызметінің мәліметіне сүйенсек, самаурын 1893 жылы Тулада шыққан. Оның бүгінде өмірден өткен коллекционердің ұлы музейге тапсыруды ұйғарыпты. Қазір мұражай қорында Абай өмірінен сыр шертетін 40-тан астам жәдігер бар. Осы үйде жаңағы Абай атамыз бүкіл осы жаңағы Абай бағытынан келген адамдарға ең ыңғайлы осы байыстардың үйлері ыңғай болған екен. Сол жерде Абай атамыз орналасып, сол жерден орналасып шай ішкен. 40-шы жылдары Абайдың ең алғашқы мұражайы болды, ашылды. Содан бері арғарай жаңағы Анияр Молдабаевтың үйіне көшірген кезде сол үй аңырап қалды. Әкем сол жерден екі самовар, соның жаңағы біреуі осы. Абай күніне орай еліміздің әр аймағында түрлі танымдық шаралар ұйымдастырылды. Оралда зиялы қауым өкілдері мен жастар Абай ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Қаламгерлер ұлттық мерекенің ұрпақ тәрбиесі үшін маңызы зор екенін атап өтті. Сондай-ақ Абай оқулары облыстық байқауының жүлдегерлері марапатталды. Абай тану тоқтаусыз жүретін нәрсе. Абайға толық баға берген бұл Мұхтар Әуезов болатын. Өйткені Мұхтар Әуезов Абай десе көзіме қазақ, қазақ десе көзіме Абай елестейік деп бір тұтас қазақтың бейнесінде алған болатын. Абайды таныту ол біздің парызымыз. Абайдың әрбір бейнесі әр қазақтың үйінде тұрса да еш артықшылығы жоқ. Ал Петропавлда белсенді жастар Абай атындағы көшеге жиылып ақын өлеңдерін оқыды. Бұл жерде қазақ халқының біртуар тұлғасына арнап пано салынған. Сонымен қатар тұрғындар басты алаңда тұрған Абай мен Пушкиннің ескерткіші маңында көзінің қарасы әнін шырқады. Әзірге осы, жаңалықтарымызда сондай-ақ Хабар Ньюс YouTube каналымыздан және әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Хабарда болайық.